Өңір жаңалықтарына ойыссақ. Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан университетінде Қазақстан Республикасы президенті жанындағы Ұлттық ғылым академиясы президиумының көшпелі отырысы өтті. Шарада аймақтағы ғылым саласын дамытудың өзекті мәселелері мен оның әлеуметтік экономикалық дамудағы рөлі талқыланды. Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы Ұлттық ғылым академиясының басқарма президенті Ақылбек Күрішбаев өз сөзінде ғылымның практикалық маңызын арттыру, оны қоғам мен экономиканың озық дамуын қамтамасыз ететін нақты экономикалық ресурс қайналдыру үшін зерттеу жұмыстарын ұйымдастырудың заманауи жүйесін құру керектігін айтты. Ғылымға бөлінетін қаржының 75% екі қалада қалып отыр. Алматы мен Астанада. Тек қана 25% өңірлерге барады. Әрине, бұндай жолмен біз ғылым дамыта алмаймыз. Сондықтан қазір өңірлік ғылымды дамытуымыз керек, сонда тиімділік көтеріледі. Басқа біздің бұл жерде жолымыз жоқ. Көшпелі отырыс аясында өңірдегі кәсіпорындармен ынтымақтастық туралы 4 меморандумға қол қойылды. Өңірлік ғылымды дамытуды шешуге бағытталған қарар қабылданды. Ғылымның дамуы экономикалық әлеуетті арттыруға септігін тигізеді. Шараясында Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан университетінде Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы Қазақстан Республикасы Ұлттық ғылым академиясының өңірлік форсайт орталығы ашылды. Біз Ұлттық ғылым академиясы тікелей жұмыс жасаймыз. Форсайт зерттеулердің нәтижесінде осы өңірде ғылымның қай бағыттарын дамытуымыз керек. Президенттің қойған тапсырмаларын қай бағытта дамытуымыз. Осы мәселені форсайт зерттеулер. Оның үстіне біз кешенің өзінде мынау кастинг түрлі түсті металдар зауытында болдық, одан кейін арматурлық зауытта болдық, көптеген басқа өндірістік гиганттарының базасында болып, оларға қандай ғалымдар керек, оларға қандай технология керек, қандай құрылғылар керек оборудование, осы мәселенің бәрін зерттеп, форсайттың. Сонда пәнді әңгіме болады, тек қана жай ауа қармаған әңгіме емес, нақты детальді түрде осы мәселелерді қарастыратын әңгіме болады. Шығыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Ербол Нұрғалиев өз сөзінде аймақтар ұлттық прогрестің негіз екенін және ертеңгі күннің міндеттерін шешу үшін олардың инновациялық әлеуетін пайдалануға жеттігін атап өтті. Аймақтағы ғылым саласы ең алдымен облыстың экономикасын дамыту мәселелерін шешуге ықпал ету тиіс. Ал бұл тұста жоғары технологияны енгізуге баса мән беру қажет. Гүлдан Айдарқызы, Салтанат Кенесбекқызы, Мадияр Қабидеш, Алтай ақпарат.